Енді әңгімені осы жерден үзе тұрайық, өткені бізбен дәл қазір тікелей байланысқа Ғаділбек Жанай мырза шығып отыр. Ғаділбек мырза, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам, дәке. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсысыз ба? Біз бүгін енді фанатизм туралы әңгіме қозғап жатырмыз. Жалпы біздің студиямызға психолог маман келіп отыр. Көбінесе фанатизмді енді жасайтын фанатизмге орнатын қыз-келіншектер деген әңгіме болып жатыр. Жалпы өзіңіз осы эстрадада жүрсіз, өзіңіз бір қандай да бір әншілерді көмір тұттыңыз ба? Әңгімені осыдан бастайықшы. Мен көмір тұтамын, тұтып келе жатырмын, бірақ ол деген сөз фанат етіп, болмаса соның бір қатты бір жаңа шекарасы болады ғой әр нәрсенің, сызығы. Содан асып кетпеу деген нәрсе ғой негізі. Бірінші тыңдау керек, пайдалы жерін алу керек. Жақсы көру керек, тілектес болу керек. Болды, одан артық еш нәрсе керек деп ойламаймын. Жалпы адам баласы бір-біріне бір артық кем қою деген нәрсе түбі жаман нәрсеге алып келеді негізі. Сондықтан менің айтатын ешкімді фанат көмір қылмаңыздар. Ешқандай адам қатты көмір қыл, фанат етеді, шашыңды жұлып, оған тұрмайды негізі деп ойлаймын. Құрметті әнін тыңда, бірақ ол анау сызығы болады, содан асып кетпеу керек шекарасынан. Менің ойым осы негізі. Ол барлық адам бірдей, бәрін сол екі аяқ, екі қолы бірдей ғой, бір басымыз бар деген сияқты. Ешқандай да ешкімнің артығы жоқ. Негізі мен былай деп айтар едім қоса, әр адам өзінше тұлға негізі. Жай ғана көбісі білмейді де сондай мықты екенін өздерінің. Ғаділбек мырза, әр адам өзінің потенциалын білсе, әрқайсысы мықты тұлға болып шығады негізі, менің ойым. Айнұрдың сұрағы бар сізге. Шектен тыс болса ол зиян деп жатыр. Сіздің өміріңізде осындай бір оқиғалар болды ма? Жаңа Бурактың жағдайын көріп жатсыз. Өміріңізге қауіп төндірген, зиян келтірген. Сіздің жаңағы творчествоңызға қауіп төндірген, жаңағы той томалақтарда жиі жүресіздер, жеке басыңызға. Өткенде Кенжебек мырзаның шашынан ұстап кетті ғой сол сияқты. Сәттер болды. Деке мына жаңағы далада үлкен жаңағы болатын концерттердің кезінде кішкене халықтың арасында сәл қысылып қалған сәттер болған шығар, бірақ енді оны бір мен бір жаман неге теңемеймін, себебі өзіме сол кішкентай ауылдың баласымын ғой, біздерге сөйтуге әртістер келгенде бізді жүгіріп жаңағыдай тыңдағымыз келді, баяғы жол мейірбеге ағаларымыз келгенде деген сияқты. Ал негізі жаңа кеше жаңа Боракты айтып отыр ғой, мен тағы да қайталап айтамын, қатты бір жаңағы фанат болып өйтіп қатты керек емес, бірақ енді ол жердегі қыздарымыз мүмкін фотоға түсіп сондай енді жаңағы телевизордан жақсы қырынан көрініп қалады ол адам, енді ол рөл ғой ойнап шығатын, бірақ соған бола бір қатты фанат етіп керек емес деп ойлаймын. Одан да өзіңіздің күйеуіңіздің фанаты болған дұрыс шығар менің ойымша. Ғаділбек мырза, Ғаділбек мырза, соңғы сұрақ енді мына өткенде Кенжебектің оқиғасын білесіз ғой, яғни бұл фанатизм бе, жалпы оның орнында болғанда не істер едіңіз? Мен енді қай нәрсені де дұрыс жағына көруге тырысым деп тұрамын, енді шамам келсе. Әйтпесе негативтен көз ашпаймыз ғой былайғы уақытта. Мен ойлаймын, ана кісі ағамыз Кенжебектің шашы өзінікі ма деп қарап көрген сияқты болып көрінді маған. Бірақ енді оны қай ракурстан түсіріп қалай жеткізуге де көп нәрсе байланысты ғой. Оны менің құрдасым керемет, мықты, жақсы алып кетті, Кенжебек әзіл ретінде қабылдатып халыққа күшті қылып жеткізді. Сондықтан мен ойлаймын, ол кез келген жерден біз проблема істейтін болсақ шыға береді, жақсы нәрсе көретін болсақ оны да реттейді ғой деп ойлаймын. Енді жамандай берсек кім жақсысын кім береді бізге айналып келген кезде? Сондықтан енді жылы жылы сөйлесе жылан інінен шығады дей ма? Жақсы, рахмет, көп көп рахмет. Ғаділбек мырза, уақытыңызды бөліп бізбен тікелей эфирге шыққаныңызға алғысымызды білдіреміз. Рахмет, бізбен тікелей байланыста болған Ғаділбек Жанай мырза, ал біз бағдарламамызды одан әрі қарай жалғастырамыз.